Ассалаумағалейкум, жігіттер. Ал Германиядан аяқ келіп жатыр ал. Немістің аяғы, міне. Е, қараймын десеңдер болады, міне. 13-тік, 14-тік. Міне. Адресі мынау Нұрас. Неге қарай? Нұрас остановкаға жетпей. Құда қаласа бәрі болады. Міне мына жерге жетпей қарасаңдар болады. Міне Нұрас заправка қасымызда тұр. Соның қасында. Көрінбейтін шығар сендерге. Шина деген. Если что, аяқ керек болса, 15-тік, 16-лық, 14-тік, газельге. В общем, бәрі бар ғой. 13-тік. Міне тазадан келіп жатыр, міне бір машина аяқ тұр. Ана жақта тағы бір машина тұр вагонда. Так что жақындаң аяқ. Если что, қазір номерін жіберермін. Жігіттердің осылармен сөйлесесіңдер. Төбесіндегі мынаны түсіріп жібересіз ғой, арғы сырт машинасы. Номері де тұр екен міне. Жақындатып алып көресіңдер өзің. Міне 2 номер. Если что, хабарласыңдар. Келісіп береді.